конференцияға қатысушы қонақтар және осы университетіміздің профессор оқытушылар құрамы мына бүгінгі кереметтегі іс-шараны өтіп жатырмыз. Мен осыдан бір жыл бұрын американдық атақты ғалым психолог Скотт Пек деген кісінің бір ағылшын кітабын оқыған едім. The Road Less Traveled. Сол жерде айтады, жаппай жүрген жол дейді. Бұл кісінің өмірі нағыз жаппай жүрген жол. Ғұмыр, бір ғұмырдың жариялығында сапар шегуі. Сондықтан мына біз осыған байланысты Ханзада апайды осы бір ойға тура келеді деп ойлаймын. Себебі мына Ханзада апайымыздың ғұмыры тек қана білім берумен, өзі дамыта отырып, өзгеге дамыған білімді берумен бұл кісі ешқашан шектелмеді. Осыдан бірақтардың Ханзада апайдың қолынан мен классикалық шығармамен сабағына байланысты бір кітапты көрдім. Жаңа Сабира апайымыз айтты. Ол кісі ешқашан кітап оқымау деген жоқ. Апта сайын деген сайын қолында бір кішкентай бір кітапша жүреді. Классикалық шығарма, классикалық әңгіме, лирикалық ойнар. Түртіп кетіп Еуропа жай шығсаң, дөңгелендіріп әңгіме айтып береді. Себебі бұл кісінің ойы, ойлау қабілеті өзінен 75 жастан асса да міне жасы өткен ғұмырындағы өткен ақпаратты сайрап жайнап айтып тұр. Бұл бір ұстаздың ғұмырындағы өткені мен көргені мен білгенін әлі күнге дейін берері бар екендігі сөзсіз. Мен бір нәрсені айтар едім. Қазір болсын. Мына «Старики разбойники» деген кинода айтады ғой, мен пенсияға шықпай, мен зейнетке шықпай, мына сыйлықтардың алдында беріп тарап тастамас бәрімізге. Апай, аман болыңыз, алдыңызда жүре беріңіз. Рахмет.